Сабақтағы оқу мақсатымыз фотосинтез және хемосинтез үдерістерінің ерекшеліктерін салыстыру, бағалау критерийі, фотосинтез және хемосинтез үдерістерінің ерекшеліктерін салыстырады. Жалпы хемосинтез дегеніміз не? Хемосинтез дегеніміз биологияда хемосинтез процесі ерекше құбылыс. Өйткені бактериялардың биорганикалық қосылыстарды тотықтыру есебінен көмірқышқыл газын сіңіруге негізделген ерекше қоректену типі болып табылады екен. Ең қызығы, ғалымдардың ойынша хемосинтез автотрофты қоректенудің ежелгі түрі. Тіпті фотосинтезден ертерек пайда болуы мүмкін деген тұжырымдары бар екен. Хемосинтездің ашылу тарихына келетін болсақ, биологиялық құбылыс ретінде хемосинтез процесін 1888 жылы Ресей биологы Виноградский ашқан. Ғалым кейбір бактериялардың химиялық энергияны пайдаланып, көмірсулар бөле алу қабілетін дәлелдеген екен. Хемосинтез және фотосинтез үдерістерінің ұқсастықтары мен айырмашылықтарына тоқталайық. Ұқсастығы: екеуі де биорганикалық заттардан органикалық заттар түзетін автотрофты қоректену типіне жатады екен. Және бір ұқсастығы: реакциялар нәтижесінде органикалық заттар синтезделеді екен. Ал фотосинтез бен хемосинтез екеуінің айырмашылығына келетін болсақ, олардың энергия көздері де, тотығу-тотықсыздану процестері де әртүрлі болады екен. Хемосинтез процесінде бактерия жасушаларында хлорофилл болмайды екен. Ал фотосинтезде хлорофилл міндетті түрде болуы керек. Міне осындай ұқсастықтары мен айырмашылықтары бар екен. Хемосинтез табиғаттағы маңызы, яғни хемосинтездің табиғаттағы маңызына тоқталамыз. Хемотрофтар дегеніміз энергияны хемосинтез арқылы алатын организмдер. Азот айналымында маңызды рөл атқарады. Топырақ құнарлылығы тұрақты ұстап тұрады. Яғни топырақтың құнарлылығын тұрақты ұстап тұратын бұл хемотрофтар екен. Хемосинтездік бактериялардың қызметінің арқасында табиғи жағдайларда кендер мен селитраның қоры жиналуда екен. Хемосинтез арқасында биосферада азот айналымы жүзеге асады. Азоттандырушы бактериялар топырақ құнарлылығын жоғарылатады, ал күкірт бактериялары ағын суларды тазартуға қатысады екен. АТФ энергиясының түзілуі арқылы тотығу-тотықсыздану реакциялар процесінде органикалық заттар синтезделеді екен. Мына жерге қарасаңдар, азот айналымы көрсетіліп тұр.